Сәлем, достар! Сіздермен бірге Мейірім. Бүгін біз деген жаңадан аккаунт сатып алдым. Енді сатып алдым демей ақ қояйын, алдым жаңадан аккаунт. Енді, достар, осы аккаунтқа обзор бір түсіріп жіберейік, иә, достар. Бірінші складтан бастайық. Нормальный заттар бар, достар. Енді мен көп нәрсені скачать еткен жоқпын. Не, осыны ала алмай қалып едім мен деген. Мынау бар екен, мынау бар екен, мынау бар екен, мындай, мынандай. Күт, мынау алдында тайный магазинге шыққан емес па, достар? Иә, бір шығып жатқан дауысқа мән бермей қойыңыздар. Мынау бар, мынау бар екен, мынау бар екен. Торт деген халява, халява. Мынау, мынау, мынау. Достар, осымен әдемі сет құра алады ғой. Осыны алмай ма? Әдемі сет құра аласың. Осыны тауып алайық. Мынау, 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 мынандай бар екен, мынау бар екен, мынау бар екен, мынау бар екен, мынау бар екен. Түгел киім бар ма? Жоқ, түгел киім емес екен. Ой, қай жаққа шығып кетті мынау? Басқа қай жаққа кетті екен? Грим, достар, грим жеті ақ екен, мына жақта аз екен. Мындай гримдер бар екен. Сосын қарай үсті мынау, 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 мынау бар екен. Мынау, мынау не бар ғой, қазір бар ғой осы деген. Осы мынау бар екен, мынау бар екен, золотой джекпот бар екен, достар. Мынау, мынау бар екен. Мынау бағанағы киім емес пе? Мынау, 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 мынау бар екен, мынау бар екен, мынау бар, достар. Қалғандар халявный заттар, сіздер өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мынау бар екен, мына. Ей, қазір, күт. Мынау деген не емес пе, алдында бұрында бір рет шыққан? Мынау бар, золотой джекпот. Мынау да золотой джекпот. Мынау бағанағы, достар, мынау да бағанағы. Мынау, oh my God, түгел алынбаған екен. Мынау да, мынау да, мынау бағанағы емес пе, маскасымен бірге? Мынаны алу керек, достар. Толық, толық. Енді қалғандары осы аз-ақ, достар. Аккаунтта аз-ақ киім бар, екі рет ат салынған. Енді мынандай қатты күшті деп айта алмаймын. Коллекциялар, міне, осы, осы, осылар бар, достар. Мынау бар екен, мындайлар бар екен, мынандай бар екен, достар. О, парашют. Енді көп дейсің, мынаны тағып қоймай ма? Е, достар, доска деген жетіп артылады ғой мына жақта деген. Жоқ, жоқ, мына досканы алайыншы. Он доскасы бар екен, достар. Мынау андай доска үшін, достар, көп шынын таба алмаймын деп ойлаймын. Дауысын азайтып тастағанмын. My God, сені бибір дейтін ме еді, сәні бибір дейтін ме еді? Сондай, достар. Мотоцикл, міне, мынау пикап. Сосын скачать болсын. Ё-моё, мынаны ала алмай қалғанмын мен. Мынаны скачать қояйық, достар. Сосын енді мынау, енді ол тук тук әзірше керек емес. Так, аватардан мына жақта 65 тал бар екен, достар. Сондай алып тұр екен. Онысы осыны салсақ қазір, достар. Мына жақта фонды өзгерте салайық қазір. Анау қайда? Мынау қайда? Мынау қайда? Скайлердің несі қайда? Скайлердің несі қайда? Скайлердің несі қайда? Осы кезде бір таба алмай қаласың ғой, достар. Енді біреуін қоя салайық. А, міне, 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 суперзвезда. В общем, короче, осындайлар ашылмаған екен, достар. Міне, міне. Ең бастысы оружие. Оружие енді дым жоқ демей ақ қояйын, кішкене бар. Мынау инкубатор, достар, алмазный джекпот. Мынау мынандай бар екен. Юмпи мынандай үш түрі бар екен, достар. Юмпидің мына түрі ұнайды маған, ұнап қалды. Мынау бар екен, титан тегіні бар екен. Мынау не? Душа звезда Томпсон да, патруль времени. Күшті, осы ұнайды. Екі түрі бар екен, достар. Вектор, бірақ қоя салайық. Не ғой, не дейді, ұмытып қалдым. Екі түрі бар, достар. Қазір Міне, достар. Ал енді мына пистолет М500-ге бар екен, G18-ге бар екен, USP 2-ге бар екен, мини УЗИға бар екен. Ближний бой. Oh my God. 4 түрі бар. Мынау бар. Мынау бар екен. Осыны түсімен тоқым тұр да. Oh my God, мынау бар ма, не? Лезвий газгром. Бита, достар. Битадан 3 түрі бар екен осындай. Мынаны тағып алсақ. Каса. Касадан бір ақ түрі бар, осы халявный. Оны білмеймін, по идее, бұл не ол? Алмазға сатып алған, осыны тағыш. Нож осындай. Кулак жоқ. Граната 12 түрі бар. Міне, мынандайлар. Тутун деп. Ал стенадан 4 түрі бар екен, достар. Осыны тағып алайық. Надеть. Другой болт. Достар, галереяда не бар екен, көре салайық, ә? Бұрын не болды бұда? Ака, ака, короче. Ака дракон болыпты, достар. Осындай болған екен. В общем, достар, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Достар, енді бір ойын кетірмедік па? А, достар, бүйтейікші, өзімізге бір сеть қояйық та, сонымен до конца, до карман жүретіндей болу керек қой, достар, сондай істейік та. Мысалы, досымжан бір сетпен әлі жүр да. Сондай дегенде ғой, мысалы, мен осы маска менде тұра тұрады. Төбесіне мынаны қоятын шығармын. Или мына төбесі осы тұра берсін. Сымына осыны қоямын. Аяқ киіміне шлепка, шлепка қоямын. Міне. Oh my God, гильдиялар дейсің ғой. Соның настройкасын бір көріп жіберейік. Достар, қазір кетеміз, настройкасын бір қойып. Міне, достар, настройкасын қойып алдым. Настройка қойып алдым. Ұша ма, ұшпай ма, білмеймін. Тексереміз бірге, достар. Так. Ұшпаған жоқ қой, достар. Ұшып тұр, ұшып тұр, ұшып тұр, достар. Ұшып тұр екен. Кейбір кезде ұшпайды енді. Астынан өте береді. Астынан. Достар, қазір кнопкасын 58-ге қысқартып көрейік. 79-да тұр екен. 58 ұшатын шығармын. Не? 59 қойсақшы. Так, жүгіресің, жүгіресің, мал сөйлетесің да. Амп! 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 Достар. Амп! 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 Достар, чисто. Амп! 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 Чисто. Ах, болды, кетеді. Тақ, тақ болды. Тақ, кетті, достар. В общем, достар, настройка іздеу керек, әдемі бір настройка табамыз, достар, енді. Енді осы, достар, енді сіздер осы аккаунтқа обзор айтып кетіңіздер. Және де менің киіміме де обзор айтып кетіңіздер. Әдемі ма киімім? Сосын настройкаға обзор, настройкаға айтып жіберіңіздер. Настройка әдемі ұшып тұр ма, ұшып тұрған жоқ па дегендей ғой. Ал енді сіздермен болған Мейірім. Сау.